Хабарымызды жалғастырамыз. Майқайынның кентіндегі Мұхтар Әуезов атындағы жалпы орта білім беру мектебінде Баянауыл аудандық шоң би оқулары өтті. Шараға 50-ге жуық оқушы қатысып, әр уақытты тұлғаның есімін ұлықтады. Дәстүрге айналған білім мен шешендік, әрі ақындық бәйгенің барысын тілшіміз баяндасын. Шоң би оқулары жас ұрпақтың ұлттық сана сезімін көтеру, тарихи сананы қалыптастыру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Жыл сайын әр ауылда өту арқылы шоң би есімі кеңінен насихатталуда. Биылғы эстафетаны Майқайын кенті қабылдап алды. Азаматтарды, жастарды, әсіресе оқушыларды ұлтжандылыққа, ұлтын сүюге, ұлт рухында биік болатын ұлттық сана деңгейінде барлық мәселеге ұлттық көзқараспен қарайтын жастарды өсіру бізге аса қажет қазіргі. Ашылу салтанатынан соң 50-ге жуық оқушы 3 секцияға бөлініп шоң би оқуларын бастап кетті. Бірінші секция арна өлеңдер. Бұнда жасөспірім ақындар шоң би тұлғасын өлеңмен сомдауға тырысты. Ал екінші секцияда қатысушылар эссе жазып, орамды ойларын қағаз бетіне түсірді. Үшінші секцияда шоң би өміріне қатысты құрылған тест сұрақтарына жауап берді. Дайындалып үлгердік. Сұрақ 64 сұрақ болды. Бәрін дұрыс жауап бердім деген ойдамын. Осындай іс-шараға көптеп қатысамын. Эссе жазуымда шоң бидің ісін, оның оқиғаларда болған сатирін, соның ішіндегі өмір баянын жазғам. Ал соңында оның мақтан тұтыратын сезімді білдірдім. Осылайша қатысушылар берілген уақыт ішінде тапсырманы орындады. Әділқазылар алқасы үздіктерді анықтап, салтанатты түрде марапаттады. Әрине, қатысушылардың бәрі де жеңіске лайық. Жүлдегерлер мен жеңімпаздарға мақтау қағаздары мен естелік сыйлықтар табысталды. Бүгінгі шоң би оқулары өте тартысты болып өтті. Маған өте қиын болды деп айта алмаймын, өйткені ұзақ дайындалдым. Бірінші бізде арнау жазылу керек болды, мен оны дайындап алып келген болатынмын. Одан кейін бізге өзімізге тақырыптар берілді, сол тақырып бойынша өлең шығардық. Бұған жер үшін жасаған барлық жақсылықтарын, барлық еңбектерін тереңдеп жаздым. Сегізінші сыныптан бастап Шынар Рамазанова ұстазымның көмегімен осы эссе жазу жолына түстім. Және де осы кісінің көмегімен, осы кісінің тәлімімен қазіргі уақытта осындай дәрежелерге жетіп жатырмын. Жеңімпаз оқушылардың ұстаздары да марапатсыз қалған жоқ. Енді аудандық кезеңде топтан озғандар енді мамыр айында өтетін облыстық шоң би оқуларында бақ сынайды. Жанасыл Серікбол, Айбек Ғазиз, Ертіс Ақпарат, Баянауыл ауданынан.